Мен Жамбыл облысы Мойынқұм ауданы Мойынқұм ауылы Тұрар Рысқұлов атындағы Тірек ресурстық орталық мектебінің 9 А сынып білім алушы Саламат Ақбота. Абай Құнанбайұлы «Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы». Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен бұлғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят, хадис сөздің басы, қосарлы бәйт мысал келді арасы. Қисынымен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оны Алласы. Мешіттің құпты оқыған ғұламасы, мінәжат уәлилердің зарналасы. Бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбір келгенінше өз шамасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын, қазақтың келістірер қай баласы.